бүгін эфиопияда қаралы күн жексенбі таңертең мұнда боинг 737 макс ұшағы оның бортында болған 157 адамның барлығы қаза тапты бұл трагедиядан кейін қытай макс джеттерді түгелдей жерге қондырды эфиопиан эйрлайнс әуе компаниясының жолаушылар лайнері аддис абибадан кения астанасы найробиге бағыт алған еді алайда көкке көтерілгеннен кейін 6 минуттан соң боинг апатқа шырады. Ушақ бортында болған азаматтардың 32-сі кениялық 18 сегізі канадалық 8-і америкалық 7 7-і британиялық ал 3 3-і ресейлік әзірге апатқа не себеп болғаны белгісіз аспанға көтерілгеннен кейін әуе пилоты қандай да бір қиындықтардың туындағанын айтып аддис Абебаға оралуға рұқсат алған дәл осындай бойын өткен күзде индонезияда апатқа ұшыраған еді ол кезде пилоттар лайнердің автоматтық жүйесін басқара алмай ұшақ бортындағы 189 адаммен ява теңізіне құлады